Армысыздар, ардақтағы ғейін арна эфирінде қорытынды жаңалықтар. Сіздермен бірге студияда Бердімұрат Баймұқан. Алдымен кезек аңдатпада. Тиісті пайларын ала алмаған жандардың мәселесі қаралды. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов онлайн режимде азаматтық қабылдау өткізді. 46 оқыс оқиға орын алып, 6 адам мерт болған. Облыстық еңбек инспекциясының мамандары өткен жылды қорытындылады. Тарихи оқиғаға 78 жыл. Бүгін Ленинград блокадасы бұзылған күн. Биыл Ғабит Мүсірепов пен Айыртау аудандарындағы кейбір тұрғындар пайсыз қалулары мүмкін. Себебі аталған елді мекендердегі қос серіктестіктің шаруасы шатқаяқтап тұр. Аталған мәселе бүгін облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың онлайн қоғамдық қабылдауында талқыланды. Толығырақ Қызылжар телеарнасындағы әріптестеріміз әзірлеген бейнематериалда. Хостан 3 жыл бұрын Ғабит Мүсірепов аудандағы Чистополье 2 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі пай иелерінің келісімінсіз 25 мың гектар жерді банкке кепілдікке қойған. Енді 60-қа жуық азамат өздеріне тиесілі жерлерін қайтара алмай отыр. Жерімізді қайтару үшін түрлі амал жасадық. Бармаған жеріміз қалмады. Бұл іске Алиби және Казагра сынды компаниялар араласқан. Олар өзара хауыз жаласқан. Прокурорға арыздандық. Ол істі бас прокуратураға жіберді. Сізден қылмыстық іс қозғауыңызды өтінеміз. Бұлар бізге тиесілі алқаптарды банкке кепілдікке қойып, 15 миллион доллар көлемінде ақша алған. Азаматтарға жерлерін қайтарып алып беру оңай шаруа емес. Бұл өз кезегінде бірнеше айға созылып кетуі мүмкін. Қанат Ережеповтің айтуынша, пай иелері егін егуге қорқып отыр. Өйткені жерді банк кез келген уақытта алып қоюға жабы емес. Облыста бұған дейінде бірнеше рет жерді заңсыз кепілдікке салу жағдайы тіркелген болатын. Бірақ пай иелеріне жерлері қайтарылған болатын. Сондықтан сізге айтарым, жауапкершіліктен ешкім қашып құтыла алмайды. Ақша алды дедіңіз, тергеу органдары тиісті шара қолданады. Енді жерінен айырылған азаматтардың күтуден басқа шаралары жоқ. Осыған ұқсас оқиға Айыртау ауданында тіркелді. Онда жергілікті Жарқын СК серіктестігі жұмысшыларына жалақыларын төлей алмай белшесінен қарызға батқан. Бүгінде шаруа қожалықтың қарызы 3 миллиард теңгеден асып кеткен. Еншісінде 42 мың гектар жердің 18 мыңы ауыл азаматтарына тиесілі. Қордаланған проблемаларға байланысты олар серіктестік құрамынан шығамыз деп отыр. Бізді толғандырып отырған мәселе көктемгі егіс науқаны. Аудан әкімінің сөзінше жерлерімізге иелік етіп отырған инвестор биыл егін екпейді екен. Қаражаттары жоқ көрінеді. Сізден өтінеріміз, сот өкілдері келіп біздің жерімізді тартып алмаса екен. Жер жыртып дән сепкісі келетіндер бар, бірақ алаңдаулымыз. Аудан атқамінерлері бұл жағдайдан құлағдар. Олар былтыр Жарқын СК серіктестігінің басшыларымен сөйлескен. Кәсіпкерлер мәселені шешуге уәде етіпті, бірақ одан бері ештеңе өзгермеген көрінеді. Жағдайды бағамдап, қалай болмасын алқаптарға егін егу қажет. Бір шара ойлап табу қажет. Мүмкін жаңа инвестор тарту керек шығар. Бұл бұйымтайды Тасмағамбетовке тапсырамын. Бір аптаның ішінде тиісті басқармалармен сөйлесіп, мәселені шешіңіз. Кейбір құжаттарға сәйкес серіктестік 2017 жылы жаңа техника сатып алған. Бірақ пай иелерінің сөзінше шаруа қожалықтың техника паркі соңғы рет 2014 жылы жаңарыпты. Сұрақ көп, жауап жоқ. Бұл түйткілді шешу енді прокуратура мен құқық қорғау органдарының еншісінде. Егер жақсы нәтиже көрсетсе, қазақстандық вакцинаны өзімде салдырамын. Кеше үкіметтің кеңейтілген отырысында ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев осындай мәлімдеме жасады. Айта кетейік, бүгінде отандық Қазковид-19 атты өнім сынақтың үшінші кезеңінен өтіп жатыр. Сынақ жақында аяқталмақ. Кейін арнайы топқа енген отандастарымызға екпе салу науқаны бастау алады. Жиында мемлекет басшысы қазір бірқатар өңірде тиісті жұмыстардың жөнді жүргізілмей жатқанын мәлімдеді. Дайындық жұмыстарын талдау кезінде вакцинаны сақтауға арналған салқындатқыш жабдықтардың жетіспейтіні анықталды. Бұл мәселе бойынша аса күрделі жағдай Батыс Қазақстан, Маңғыстау және Түркістан облыстарында байқалады. Солтүстік Қазақстан облысында коронавируспен 400-ден астам жүкті әйел ауырған. Оның 90-ға жуығы пневмонияға шалдыққан. Олардың барлығы дерттен құлан-таза айығып шықты. Алайда дәрігерлердің айтуынша, қазіргі уақытта COVID-19-дан тағы 29 келіншек емделіп жатыр. Ақ халаттылар сақтанып жүруге кеңес береді.
Өткен жылы коронавирус тап берген кезде жергілікті ауруханалар мен емханалар жұмыс жүйесіне өзгертулер енгізгені баршамызға мәлім. Тіпті емдеу мекемелерінде індетке шалдыққан науқастарға арналып жаңадан бөлімшелер ашылды. Болашақ аналар мен сәбилердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында мұндай бастама облыстық перинаталдық орталықта да қолға алынған болатын. Нысанның ішінде 25 адамға шақталған бөлек орын әзірленді. Қазір бұл жерлерде 12 әйел жатыр. Мы пролечили 353 беременных. Індет пайда болғалы бері перинаталдық орталықта 353 жүкті әйел емделіп шықты. 86 келіншек пневмониямен ауырды. Нәзік жандылардың барлығы дерттен толық айығып шықты. Қазір облыс бойынша 29 болашағына инфекцияға қарсы ем алуда. Оның 12-сі осында, қалғаны аурудың симптомсыз түріне шалдыққандықтан үйлерінде емделуде. Болашақ аналар мамандардың жіті бақылауында. Жағдайлары жиі-жиі тексеріліп тұрады. Осы кезде заңды сұрақ туындайды. Жүктілік кезінде ауру іштегі балаға жұғуы мүмкін бе? Заразиться новорожденный может по рождению. Жүктілік кезінде коронавирус іштегі балаға жұқпайды. Босану кезінде де жұғу жағдайы сирек тіркеледі. Себебі біз бұған алдын ала дайындаламыз. Егер анасының жағдайы өте нашар болса, инфекциядан айыққанша дейін сәби мамандардың қарауында болады. Десе де болашақ аналар мынадай бір жайтқа аса назар аударғандары жөн. Іштегі сәби 3 айға толғанға дейін келіншектер өз-өздерін аса мұқият күтулері керек. 14-ші аптаға дейін нәресте өте әлсіз болады. Одан кейін ғана баланың бойында түрлі аурулардан қорғайтын иммунитет қалыптасады. Тағы бір ескере кететін жайт, босануға туған туыстардың қатысуына тыйым салынған. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна. Петропавлда интернет алаяқтықтың тағы бір фактісі тіркелді. Бұл жолы 58 жастағы нәзік жанды сан соғып қалды. Оған бәзбіреулер 200 мың теңгенің несиесін рәсімдетіп, ізін суытқан. Алаяқтар табылды ма? Табылса, қандай жаза күтіп тұр? Келесі бейнематериалда. Приветствую специалиста отдела межбанковских операций Национального банка Республики Казахстан. Подскажите, на данный момент находитесь в регионе? Да, работаю. Хорошо, дело в том, что связались с вами, поскольку в банковском реестре была зафиксирована попытка перевода денежных средств на сумму в размере 49 тысяч тенге. Белгісіз біреу қала тұрғынына дәл осылай қоңырау шалып, өзін банк қызметкерімін деп таныстырады. Бір қызығы телефонның арғы жағындағы кісі жәбірленушінің барлық жеке мәліметтерін білген. Әңгіме барысында сіздің атыңыздан біреу несие рәсімдей бастаған, сіз сол үрдісті соңына дейін жеткізіңіз, кейін біз ақшаны банкке қайтарып аламыз депті. Бұған нәзік жанды иланып айтқанын бұлжытпай орындайды. Алайда көп ұзамай алаяқтардың арбауына түскенін ұғынады. Мен мұндай жайтқа ешқашан тап болмағанмын. Олар маған 4 сағат бойы хабарласып мазамды алды. Мен олардың сөздеріне сеніп қалдым. Осылайша рәсімдеген 200 мың теңгеден қағылып қалдым. Қазіргі уақытта бұл факті бойынша криминалдық полиция қызметкерлері қулардың тұрғылықты мекен жайын анықтауда. Айта кетейік, жыл басынан бері мұндай оқиғаға 20 петропавлдық тап болған. Онлайн алаяқтықтың 7 фактісі банк аударымдарымен байланысты. Қазіргі таңда Петропавл қаласы аумағында интернет алаяқтық фактілерін жиілеуіне байланысты қала тұрғындарынан өте сақ болуларын және ешқандай да жеке деректерін, сондай-ақ банк картасының нөмірі мен кодтарын, хабарламауларын сұраймыз. Көбінесе алаяқтар өздерін банк қызметкерлері ретінде таныстырып, кейін жеке деректерімен құпия кодтарды хабарлауды сұрайды. Бұндай жағдайда азаматтарға айтарымыз, ешқандай да ақпарат хабарламай, дереу түрде банктың колл-центрлеріне хабарласып, ақпаратты тексерулерін талап етеміз. Сондай-ақ құқық қорғаушылар интернет банкингтегі және әлеуметтік желілердегі жеке парақшаларын логині мен құпия сөздерін ешкімге жібермеу қажеттігін ескертеді. Алтынай Қазиқан, Алдияр Айтпаев, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Облыс орталығында төлем терминалын бұзған жасөспірім ұсталды. 25 қаңтар күні техникалық маман Петропавлдағы сауда үйлерінің бірінде тұрған терминалдан жинақталған ақшаны алуға барады. Сол кезде құрылғының автоматты түрде бұзылғанын көріп, тәртіп сақшыларына хабар береді. Криминалдық полицейлер бейнебақылау камераларын қарап, күдіктіні анықтайды. Ол кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі бөлімде есепте тұрған 15 жасар жасөспірім болып шықты. Қазіргі уақытта ол ата-анасының кепілдігімен үйіне жіберілді. Аталған факті Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 3-ші бөлімі ұрлық бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерулердің бірыңғай тізіліміне енгізілді.
Жасөспүрүм мүлүктү кылмысты алгач ирет жасап отурган жок. Казыргы уакытта ювеналдык полиция кызматкерлери аны девиантты мүнөз кулукту балаларга арналган арнайы билим берүү уюмуна жиберүүгө материалдар жыйнап жатыр. Балдар Солтүстүк Казакстан облусу боюнча жасөспүрүмдөр менен 24 кылмыш жасалды. Олардын басым бөлүгү мүлүктүк. Жыл коркутундусу боюнча 4 жасөспүрүм арнайы билим берүү уюмдарына жиберилди. Масан күйдегі Петропавлдық жүк көлігін ұрлап кетпекші болған. Жақында полицейлерге техникалық қызмет көрсету орталығының бірін басқаратын 65 жастағы адам жүгінген. Ол DAF маркалы машинаның тіркемесін жөндеп жатқанда кенеттен көлік орнынан қозғалып кеткенін айтқан. Бұл сәтте рөлде бөтен адам отырыпты. Алайда бейтанысшан алысқа кете алмады. Ол жақын маңда тұрған Маздаға барып соғылады. Көп кешікпей тізгіндегі адамды полицейлер құрықтады. Ол бұрын сотталған 42 жастағы қала тұрғыны болып шықты. Жүк көлігінің кабинасына кіріп, жылынбақшы болдым деп ақталған көрінеді. Бұл жыл басынан бері облыс бойынша көлік құралын заңсыз иемденуге қатысты екінші факті. Былтыр осындай 85 оқиға анықталған. Өткен жылы өңірдегі кәсіпорындарда 46 оқыс оқиға орын алған. Соның бірі құрылысы жүріп жатқан Қазақ театрының ғимаратында болды. 44 жастағы азамат 90 айында биіктіктен құлап қаза тапты. Еңбек инспекциясы мамандарының айтуынша аталған фактіге қатысты іс ішкі істер органдарына жолданған. Толығырақ келесі бейнематериалда. Былтыр өңіріміздегі кәсіпорындар мен ұйымдарға 230-ға жуық тексеріс жүргізіліпті. Еңбек инспекциясының мамандары еңбек заңнамасын бұзудың 613 фактісін тіркедік дейді. Сондай-ақ 53 лауазымды тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 9-да 2 миллион теңге көлемінде айыппұл төлеген. Вопросы выплаты заработной платы. Жалақы мәселесі бойынша 20 жұмыс берушіге нұсқама жаздық. Олардың барлығы 3,6 миллион теңге көлемінде айыппұл төледі. Атқарылған шаруа барысында 1800-ден астам адамның құқығы қорғалды. Жұмысшыларына қарыз болған кәсіпорын басшылары 213 миллион теңгенің жалақысын қайтарды. Қазіргі күні әуежай, рейс күзет бөлімшесі мен Қайранкөл астық серіктестігі өз қызметкерлеріне 13,5 миллион теңге қарыз. Былтыр аймақтағы кәсіпорындарда 46 оқыс оқиға орын алып, салдарынан 49 адам зардап шеккен. Олардың арасында 6 адам қаза тапты. Сондай жайттың бірі 90-ның 9 күні орын алды. Құрылысы жүріп жатқан Қазақ театрының үстінен 44 жастағы монтаждаушы кісі құлап кетіп, қайтыс болды. Бригада в составе 7 человек. 7 адамнан құрылған бригада 14,5 метр биіктікте монтаждау бойынша жұмыс жүргізіп жатқан. Сол кезде учаске басшысы шаруаны тоқтату керектігін айтып, қызметкерлер жерге түседі. Себебі бұған дейін техникалық қадағалау органының өкілдері құрылыс барысын тексеріп, бірнеше олқылық тапқан екен. Кейін жұмысшылар ешқандай тапсырмасыз қайтадан жоғарыға көтеріледі. Олар темір пластинкаларын келесі күнге дайындап қоймақшы болған. Арнайы тексеру жұмыстардан кейін марқұм болған азаматтың қауіпсіздік ережесін сақтамағаны белгілі болды. Ол төбеге шыққанда сақтық белдігіндегі арқанды еш жерге ілмепті. Аталған жайтқа қатысты мердігерлердің де кінәсі бар дейді мамандар. Себебі құрылыс нысанындағы серіктестіктер өзара ұйымдастыру техникалық шаралар жоспарын құрмаған. Сонымен қатар жұмыс беруші тарапынан ғимараттың қауіпті аумақтарына белгі орнатылмапты. Қазіргі күні аталған фактіге қатысты айыпты лауазымды тұлғалар анықталды. Іс ішкі істер органдарына жолданды. Бердімұрат Баймұқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Отбасы банк зейнетақы жинағын пайдалану үшін арнайы онлайн платформаны іске қосты. Бүгінде тұрғындар NPF сызықша отбасы.кз порталына кіріп өтініш жолдай алады. Осыны өтініш арқылы қордағы белгілі бір сомаға қол жеткізуге мүмкіндік бар. Тақырыпты қаржы ұйымының өкілдерімен тілдесіп қайтқан әріптесім Дана Сәлімқызы сабақтасын. Бүгінде 700 мыңнан астам қазақстандық бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында жиналып тұрған қаражатының бір бөлігін үй сатып алуға немесе тұратын жерін кеңейтуге, емделуге және инвестициялауға жұмсай алады. Осыған байланысты қаңтардың 23 күні Отбасы банк зейнетақы жинағын пайдалануға ниетті отандастарымыздың өтініштерін қабылдау үшін арнайы NPF сызықша отбасы.кз онлайн платформасын іске қосты. Оған небәрі 5 күннің ішінде 50 мыңнан астам өтініш түскен. Халықтың бар тұрғын үй жағдайын жақсарту үшін жүгініпті. Бүгінге дейін 22 мың адамның өтінімі мақұлданған. Бұл Қазақстан бойынша дерек, жекелей облыс бойынша бөліп жарып айту мүмкін емес. Өйткені барлығы бір базада, дейді мамандар. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы қаражатты алу үшін біріншіден электронды цифрлық қолтаңба алу қажет. Содан кейін ЖССБК-24 қосымшасында Play Market-те немесе App Store-дан сол қосымшаны жүктеп алып, арнайы шот ашу керек. Шотты ашқаннан кейін
арнайы порталға кіріп, өзіңіздің қалаған мақсатыңызға өтінім бересіз. 5 күннің ішінде сіздің өтініміңіз қаралып, жауап келеді, ары қарай отбасы банкпен клиент арасындағы жұмыстар жүргізіледі. Бастысы арнайы шот ашпай тұрып, қол жетімді соманы қандай мақсатта пайдаланатыныңызды анықтап алуға жет. Мәселен, тұрғын үй жағдайын жақсарту үшін бір жолғы зейнетақы төлемдерін заңнамаға сәйкес мынадай мақсаттарға жаратуға рұқсат етіледі. Ипотекалық қарыз бойынша берешекті өтеу, ипотекасыз тұрғын үй сатып алу, отбасы банкте тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесі бойынша ипотекалық тұрғын үй займын алу, ипотекалық қарыз алу үшін бастапқы жарнаны енгізу, сатып алу құқығы мен жалғалу шарты бойынша берешекті өтеу, жеке тұрғын үй құрылысы, жер телімін сатып алуды қоса алғанда, ипотекалық тұрғын үй қарызын қайта қаржыландыру. Үй саламын десеңіз, онда жер өзіңіздің атыңызда болу керек. Алдыңғы жарна ретінде де пайдалануға болады, бірақ егер де ол қаражатты алдыңғы жарна ретінде пайдаланған болсаңыз, 5 жыл бойы үйді сатуға мүмкіндік болмайды. Ал егер де ипотеканы толықтай жапсаңыз, немесе ипотеканың бір бөлігін жапқан жағдайда, үйді толықтай алған жағдайда, онда 5 жыл ешқандай шектеу қойылмайды. Мақұлданған өтінім негізінде есепшотқа түскен қаржыны өтінім беруші 45 күннің ішінде жаратуы керек. Егер оны пайдаланып үлгермесе, ақша зейнетақы қорына қайтарылып алынады. Бірақ кейін өтінімді қайта ұсынуға болады екен. Дана Сәлімқызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету департаментінің мамандары 2020 жылы 60-қа жуық тексеріс өткізген. Соның 40-тан астамы қашықтықтан ұйымдастырылған. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің брифингінде айтылды. Тексерістердің дені жоспарлы, тек 5-еуі адамдардың жеке өтініштері бойынша өткізілген. Нәтижесінде 7 әкімшілік іс қозғалып, олқылыққа жол берген жауапты жандарға 1 миллион теңгеден астам айыппұл салыныпты. Ал бір мектептің лицензиясы мүлдем тоқтатылған. Профилактикалық бақылау қорытындысы бойынша барлық 13 білім мекемесінде Қазақстан Республикасының білім саласындағы заңнаманың бұзушылық фактілері анықталды. Соның ішінде барлық мекемелерде тиісті үлгідегі білім беру ұйымдары қызметінің қағидаларының бұзылуы, білім мекемелерінің біліктілік талаптарға сәйкес болмағаны, мектепке қабылдау ережелерінің бұзылуы. Сонымен қатар, ұлттық білімділік деректер қорының толтыру барысында білім мекемелері нақты деректерді көрсетпеген фактілері де жиі кездеседі. Мамандығы сәйкес келмейтін педагогтер бақылау жүргізілген мектептердің 70%-ында кездесті. Бүгін Ленинград блокадасының бұзылғанына 78 жыл толды. Облысымызда 5 блокадашы тұрады. Соның бірі петропавлдық Вера Яковлева. Ол анасы және 4 бауырымен бірге 872 күнге созылған азапты кезеңді басынан өткерген. 87 жастағы қария мен әріптесі Маржан Қасымбек жүздесіп, кейуананың 7 жасында көрген оқиғаларын тыңдап қайтты. Получили мы письмо. Настя, нас одели во все военное мундирование. На рассвете бой. И даже не отпустили домой с завода, понимаете? Не отпустили, на рассвете бой. Жив буду, вернусь. Нет, береги детей. Твой Николай. Бұл әкенің өзін үйде асыға күтіп отырған балаларына жолдаған соңғы хаты. Хат сонау 41 жылы жазылыпты. Сол кезде Вера Яковлева 7 жаста болған екен. Тура 80 жыл бұрын қағаз бетіне түсірілген сөздерді бүгінге дейін жадынан шығармапты. Себебі дәл сол сәттен бастап кішкентай қыздың өмірі түбегейлі өзгереді. Көп ұзамай Ленинградты фашистер қоршауға алып, қаланы судан жарықтан айыра, тіпті жасырын қойманы тауып алып жарып жіберген. Қатыге жауынгерлер көзге түскен жануарларды да жинап тірдей өртегенін айтады жерлесіміз. На свою работу ездила, одевала всегда противогаз. Жаудың жағадан алып жатқанына қарамастан, анам күндіз-түні жұмыс істеуді жалғастыра берді. Зауытқа барар кезде газ қағар киіп алатын. Себебі кез келген уақытта немістер улы газ жіберіп адамдарды өлтіруі мүмкін еді. Ал мен 4 бауырыммен бірге үйден шықпай отырдым. Кешке шешеміз келген кезде әрқайсымызға бір өзім нан беретін. Қарын тойдыруға жетпесе де барына шүкіршілік етуші едік. 7 жастағы қыз күндіз күлкіден, түнде тәтті ұйқыдан айырылады. Нан мен су сұрап көшенің қақ ортасында әлсіреп жатқан, көз жұмған туған туыстарын, көршілерін, құрбы құрдастарын өз көзімен көріпті. Вера Яковлева соғыс қалдырған жара әлі жазылмағандығын айтады. Бала күнгі қорқынышты естеліктер ойға келсе, қарияның жүзіне мұң ұялайды.
27-го, вот это Галя. 27-ші наурыз күні мені Лөля есімді құрбым іздеп келді. Көздері жасқа толған. Аяқтарымен тік тұрғаны мен басына е болар емес. Мен бір жағдай болып жатқан сезгендей құрбымды бірден құшақтап алдым. Ол нанның қоқымын болса да берші деп жалынды. Үйде ештеңе болмағандықтан анам бір сағаттан соң келет, аздап шыдай тұршы деп жауап бердім. Бірақ шешем оралғанша құрбым аяғымда жатып көз жұмды. 43-ші жылы блокада құрсауы бұзылып, Вера Яковлева отбасымен бірге Қазақстанға Қызылжар өңіріне көшірлер. Сол кезде жерлесіміз әкесінің фашистер оғынан қаза тапқанын естіген екен, ал бір жыл өткен соң Ленинград жаудан толық босатылады. 314-ші атқыштар дивизиясы біздің облысымызда құрылған, білесіздер. Осы Ленинградты азат етуде зор еңбектері сіңді. Яғни бар азаматтарымыз аянбай, бар күш жігерлерін жұмсады. Қаншама адам болды, білесіздер, Ленинградта ол кезде жалпы 2,5 миллионнан астам халқы болған. Блокаданың соңында енді негізінен 557 мыңға жуық қана адам тірі қалған болатын. Қазір Вера Яковлева жалғыз ұлымен бірге тұрады. Өкінішке қарай 7 жыл бұрын көз ауруы асқынып жанарынан айырылған екен. Өңірде жерлесіміз сынды Ленинград қоршауынан аман шыққан тағы 4 адам тұрады. Ленинград блокадасының бұзылғанына бүгін 78 жыл толып отыр. Любимый город может спать спокойно и видеть сны и зеленеть среди весны. Маржан Қасымбек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Ленинградтық өренім, мақтанышым сен едің. Бұл кезінде қаншама жанға үміт отын сыйлап, жігер берген өлең шумақтарының үзіндісі. Биыл туындының авторы, жыр алыбы, ақын Жамбыл Жабаевтың дүниеге келгеніне 175 жыл. Осыған орай Абылай хан резиденциясы музей кешенінде дөңгелек үстел жиыны өтті. Шара қашықтықтан ұйымдастырылды. Ленинградтық өренім, мақтанышым сен едің. Нева өзенін сүйкімді, бұлағымдай көремін. Жасаған жоқ өмірді, жау сойқанын көремін. Осыдан 80 жыл бұрын неміс басқыншылары Ленинградты қоршауға алып, бомбаның астында қалдырған болатын. Дәл сол кезде Жамбыл Жабаевтың Ленинградтық өренім өлеңі дүниеге келеді. Қиын шақта ақын өзінің жыр жолдары мен батыр қала тұрғындарының рухын көтеріп жігер берген. Жалпы Жамбыл Жабаев ақындық қырымен ғана емес, адамгершілік қасиеттерімен, мықты рухымен танылған, ұлтжанды азамат болған. Жәкең асылдығы мынада, өзінің қазақылығын мықты ұстанды. Кремльге барғанда қазақша сөйледі. Жаңа Кремльге 38 жылы барып орден бергенде, енді Кремльде намаз оқыды дейді, ол оны жері бөкіп бекер шығар, бірақ қонақ үйде оқыған намаз. Намазынан қол үзбеген. Жамбыл Жабаев артынан өлместей мұра қалдыра білді. Ол айтыс ақыны, жауынгер жыршы. Бүгінгі өткізіліп жатқан жиында 20-шы ғасырдың Гомері атанған тұлғаның әскери шығармашылығына арналып отыр. Дөңгелек үстелдің мақсаты, яғни біздің жас болашақ ұрпақ үшін осы дарынды ақынның өмірбаянын шығармашылығыменен таныстырып жеткізу. Жалпы осы Жамбыл Жабаевтың бірнеше бағыттары бар, сол бағыттың ішінде бізде көбіне мінекей әскери бағытына қарай бағытталған. Данышпан ақын Қазақстанға ғана емес, шетелдерге де танымал десек артық болмас. Бұған Санкт-Петербордағы тұйық көшелердің біріне Жамбыл атамыздың есімінің берілуі дәлел. Алтынай Қазиқан, Жылзыбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Бір ғасырдан астам тарихы бар. Бүгін Петропавлда Николай Погодин атындағы облыстық орыс драма театры туралы жазылған кітаптың тұсауы кесілді. Авторы өнер ордасының музей меңгерушісі Людмила Лашакова. Туындыда театрдың құрылған күндерінен бастап 2018 жылға дейінгі кезең қамтылған. Қазіргі Николай Погодин атындағы мәдениет ошағы шағын ұжым ретінде 1886 жылы құрылған. Ал 1962 жылы өнер ордасына Николай Погодиннің есімі берілді. Осы күнге дейін шығармашылық ұжым өнер сүйер қауымның ыстық ықыласына бөленіп жүр. Жуырда мәдениет ошағының тарихы жазылған кітап жарыққа шықты. Авторы Людмила Лашакова. Айтуынша, жинаққа енген мәліметтердің барлығы өңір мұрағаттары мен театр музейінен алынған.
Одному из старейших театров. Театрдың тарихы тереңде жатыр. Осы жылы қарашаңыраққа 135 жыл толмақ. Бұл кітапқа 2018 жылға дейінгі маңызды оқиғалар енді. Бастапқы кезде труппаның дайындық жүргізетін ғимараты болмапты. 72 жылы өздерінің жеке шаңырағы пайда болған. Қазіргі таңда өнер ұжымы өзіндік орны бар театрға айналды. Туынды 9 тарихи бөлімнен тұрады. Әр тараудың өзіндік ерекшеліктері бар. Барлығы 400-ге жуық сурет енгізіліп, сахналанған қойылымдар туралы жазылған. Мәселен, алғашқы спектакль 1887 жылы сахналаныпты. Қойылым «Счастливый день» деп аталады. Ал 63 жылы облыстық орыс театрының сахнасында «Қозы көрпеш баян сұлу» спектаклі қойылады. Я его знаю 45 лет. Бұл театрды өзім 45 жылдан бері танимын. Осы уақыт ішінде қойылған әр спектакльді, актерларды олардың сомдаған рөлдерін жақсы білемін. Құрылған кезден бастап, мұнда 3000-нан астам өнерлі жан еңбек етті. Қазақстан бойынша 2000-нан астам концерт қойылған, 700-ден астам премьералық спектакль ұсынылған. Театр тарихы туралы сиясы кеппеген кітап 50 данамен басылып шығарылған. Қаладағы кітапханаларға таратылмақ. Алдағы уақытта санын арттырып, әр аудандық, ауылдық мектепке жеткізу жоспарланып отыр. Алтынай Қазиқан, Алдияр Айтпаев, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна. Құрметті ағайын, бүгінгі айтарымыз осы. Шығарылым соңында сіздерді маска тағуға шақырамыз. Әндетпен бірге үрісейік.